Сойтылған газ өндіруші компаниялар газ өндіру шығындарының тиімсіз екендігін айтып отыр. Бұл олқылық тұтас саланың дамуына тежеу болады дейді мамандар. Тілшіміз Әділбек Серігұлы тақырыпты тарқатады. Қызылорда облысындағы Қазгермұнай біріккен кәсіпорны жылына 550 миллион текше метр табиғи газ өндіреді. Соның небәрі 60 мың тоннасы сұйытылған газды құрайды. Екі газ өңдеу станциясы тәулік бойы жұмыс істейді. Онда екі ауысыммен 60 адам еңбек етеді. Бірақ жер қойнауын пайдаланушы компания шығыны көп, газды шығаруға құлықсыз болып отыр. Жалпы газ өндіру, подготовка газа деп айтамыз ғой, да, оны негізі өте шығындар өте көп, қазір. Бірақ біздің асаной, біздің ең басты тауатқанымыз ақшамыз, негізі табысымызда, ол мұнайдың арқасында. Қазіргі таңда сұйытылған газдың белгіленген бағасы тоннасына 40 мың теңге. Мамандар еліміз бойынша 9 кәсіпорынның жұмысын зерделеп, сауыттардың газ өндіруге кеткен шығыны өтелмейтінін айтып отыр. Сол себепті қондырғыларды күрделі жөндеуге, заман талабына сай жаңғыртуға бүгінде қаржы тапшы. Сондай-ақ жаңа газ кеніштерін ашуға инвестиция тартуда мүмкін болмай тұр. Биылдан бастап бұны бекіту бағасын, көтерме бағасын, розничный бағасын өзімізге алдық қой. На біздің зауыттардың өндіріс өндеуінің 50 мыңнан 75 мыңға дейін өз құны. Әр зауытты әр қалай, енді соған біз жетуіміз керек. Қазір жер қойнауын пайдаланушылар сұйытылған газ өндірісін әр өңірде белгіленген мөлшерде шығарып, әлеуметтік міндеттемені орындаумен шектелуде. Елімізде сұйытылған газдың бағасы қаншалықты қымбаттайтынын министрлікте дөп басып айта алмай отыр. Өйткені көлік отыны ретінде кеңінен қолданылатын автогаздың әлеуметтік маңызы ескерілмек. Яғни баға бірден шарықтап кетпей, кезең-кезеңмен өседі дейді министрлік өкілдері. Әділбек Серігұлы, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қызылорда облысынан.